Экспорт саласы ел экономикасының тірегі. Сондықтан елбасы жолдауда бұл сала бойынша нақты жұмыстарды қолға алуды тапсырды. Ал шығыстағы тауар өндірушілер көрші мемлекеттердің нарығына шығуға дайын отыр. Биылдан бастап шет елдерге ет экспортын еселеуді бастамақ. Қазір жөнелтуге қажет құжаттардың бәрі дайын. Бүгінге дейін аймақта 37 шаруашылық шетке ет шығаруға сертификат алған. Мысалға айта кететін болсақ, осы ауданымыздағы ірі шаруа қожалықтардың бірі Өзбекстан Республикасына осы 2018-2019 жылдары 1000 басқа жуық малды ет түрінде сол шетелге шығаруды ұйымдастырып отыр. Және де бұл екі мемлекеттің арасында келісім шарттар жасалынды. Және бұл жұмыс осы жалғыз шаруа қожалығымен тоқталып қалмайды. Бұл жұмысқа жаңада шаруа қожалықтарды тарту жоспарланып отыр.